Армысыздар, қадірменді көрермен, Жетісу телеарнасының эфирінде еліміздегі төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Біз әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Студиямыздың қонағы облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының басшысы Бағлан Тәнекенов мырза. Бағлан мырза, студиямызға қош келдіңіз. Сәлеметсіздер ме? Сұхбатымыз бастамас бұрын әріптестерім дайындаған шағын сюжетті көріп алайық. Рұқсат болса. Елімізде орын алған төтенше жағдайға байланысты табысынан айырылғандарға 42.500. Нұр Отан партиясының қолдауымен біз біргеміз қорынан мүгедектерге 50 мың теңге көмек көрсетіліп жатыр. Осыған қатысты елде талай дау-дамай болып жатқан жасырын емес. Бірақ қазір барлығы тынышталып, азаматтар да мән-жай түсініп келеді. Поштаның алдында да бастапқыдай ұзын сонар кезекке тұру жоқ. Есесіне, коммуналдық төлемдер бойынша жасалатын жеңілдіктерге орай халықтың сұрағы көп. Мәселен, 15 мың теңге көлемінде өтемақыны қалай, қай жерден, кімдер алады? Карантинге жабылған өңірде тұратын азаматтардың жекелеген санаттарына коммуналдық қызметтер көмек үшін 15 мың теңгеден берілетін индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі мәлімдеген еді. Осыған орай арнайы тізім шықты. Бірінші, екінші, үшінші топтағы мүгедектер. Мүгедек балаларды тәрбиелеп отырған отбасылар. Көп балалы отбасылар. Ұлы Отан соғысының мүгедектері мен қатысушылары. Ұлы Отан соғысы мүгедектері мен қатысушыларына теңестірілген тұлғалар. Мемлекеттік немесе қоғамдық міндеттерін, әскери қызметін орындау барысында, ғарыш кеңістігіне ұшуға дайындық барысында, немесе ұшу кезінде адам өмірін құтқару және құқық тәртібін сақтау кезінде қаза тапқан тұлғалардың отбасылары. Төмен және одан да аз зейнетақы алатын зейнеткерлер. Атаулы әлеуметтік көмек алатын азаматтар, оның ішінде жалғызбасты зейнеткерлер. Осыған қатысты Алматы облысындағы жағдайға келсек, белгілі санаттар бойынша тұрғындарға коммуналдық қызмет шығындары өтелуде. Енді өтініштерді қабылдау үшін арнайы Жетісу көмек сайты жұмысын бастады. Бүгінгі күні облыс бойынша 700 адам өтінім беріп үлгерген. Аталған сайттың операторы түнгі сағат 12:00-ге дейін жұмыс істеп, келіп түскен өтінімдерді тіркеу үшін аудандарға жіберуде. Әкімдік ұсынылған деректерді тексереді. Мәліметтер рас болған жағдайда коммуналдық қызметтер тұтынушылардың дербес абоненттік шотына қаржы аударады. Сондай-ақ коммуналдық ұйымдардың тұтынушылары ақпараттық жүйелер немесе кал орталық арқылы жергілікті атқарушы органға өтініш бере алады. Бағлан мырза, міне енді сюжетте де айтылды, бірталай ақпарат берілді. Енді бұған дейін осы бұқаралық ақпарат құралдарында Алматы облысы бойынша 248.395 тұрғын осы мемлекеттік көмекті ала алады деген ақпарат жарияланған. Сонда жалпы тізім жасалып қойған ғой? Бұл жерде айтып өткен жөн, бұл жаңағы жеті санаттағы адамдардың қызмет тізімі 248.395 адам. Бірақ жаңағы министрдің бұйрығына сәйкес оның қағидасы сол жаңағы жет санаттағы адамдардың тұтынушы мекемеде өзінің есеп шоты болу керек. Сонда қазір сәйкестендіру жұмыстары жүргізіліп жатыр облыс бойынша. Қазір 248 мыңның адамдың бүгінгі таңда әлі жұмыстар біткен жоқ. Уақытымыз бар. Бүгінгі таңда 171 мың адам қазір есеп шоты бар екені анықталды. Бір екі-үш мекеме қалды. Бұл жұмыстар аяғына дейін осы мамырдың біріне дейін бітіреміз бе деп жоспарымыз бар. Жаңағы есеп шоты дегенді түсіндіре кетсеңіз. Есеп шоты деген бұл өзі бізде облыста 138 мекеме коммуналдық қызмет көрсетеді. Атап айтсақ, электр қуатын беру 2, газ беру 9, су беру мен кәрі жүйесін беру 33, жылу беру 17, лифт қызметін 2 мекеме көрсетеді. Және қалдықтарды шығару 75 мекеме бар облысымызда. Осының бәрінде жаңағы тұтынушылардың өзінің есеп шоты бар, келісім шартқа байланысты. Сол қазір 248 195 адамның сәйкестендіру жұмыстары осы 138 мекемемен өзі
жүргүзүлүп жатыр. Эсеби чыгып дайын болуп калды. Сонда эгер жаңагындай аталган санаттарга кирет, бирок пәтерде туратын кишилер мындай көмөк ала алмайды го сонда. Эгер жалдап тургандар болсо, энди сол министрдин буйругу бар. Эреже бекитилген коммуналдык кызматтарды көрсөтүү тартиби. Бул жерде накты жазылган, биз бул тууралуу акпарат бар жерде бергенбиз. Бул эсепшот тек гана патер ээсине ашылады. Эгер жалдап туратындар болсо, оган эсепшот ашылмайды. Сондуктан жалга туратындар бул багдарламага кирмейди жана көмөк аламайды. Бағлан Мырза, енді өзіңіз айтып отырсыз, осындай жалпы тізім бар, қазір сәйкестендіру жұмыстары жүріп жатыр деп. Дегенмен, электронды сайт құрылған, сол сайтқа кіріп, тұрғындар өтініш беруі керек екен. Егер дайын тізім болса, не үшін өтініш беру керек? Осы жағын түсіндіріп кетсеңіз. Бұл жаңағы министрдің бұйрығындағы қағидалардың біреуі, енді ол бюджет каражат болгондон кийин анын эсеби болу керек жагы тапшырма берилген бизге сайт ашыңдар биз жагы цифрландыруу башкармасы менен биригип бул жумушту аткардык кешеден бери 28 сәуір күнүнөн баштап бул сайт арыз кабылдоо бул тек гана сайттан берүүгө эмес жагы башка түрлөрү да бар жазбаша берүүгө болот жергиликтүү аткаруучу органга бирок түбү жазбаша берсе де бул сайтка енгизиледи сол жергиликтүү аткаруучу органдын мамандарынын кызматкерлери. Бирок эми азыр карантин жагдайында эң дурус жолу жана үйдө отуруп ошол сайт аркылуу өтүнүч берүү го. Бул энди мынау теледидарды пайдаланып мен Алматы облусунун тургундарына хабардама жасагым келет, айтып өтүүбүз керек. Бул көмөктү жеңилдикти алуу үчүн эч кайка баруунун кажети жок, жагы Казпочтага, башка-башкага. Буну жергиликтүү аткаруучу органдар аткарады. Бул тек гана электронный жанагы сайт ашканыбыз да сол, колл-центр ашып койгон да сол, жанагы телефондар баары аудандарда жарыялады жана биздин башкарманында телефондар бул әлеуметтик желилерге бул жаксы берилип атыр. Бүгүн гана Instagram парақшасында эки хабарлама берилди. Жанагы ол биздин тапшырыгыбыз боюнча сондуктан эч каякка баруудун жанагы издеүүдүн кажети жок тек гана сол жергиликтүү аткаруучу орган менен байланышып отуруу керек баарлыгы дайындык жумуштар аткарылып болгон бирде жаңы энди атап өтүлдү го жетисуу нүктө көмөк 109.kz деген сайт бул сайтка өтүнүч берген кезде накты кандай кужаттар керек бул сайтка өтүнүч берүү үчүн эң биринчи өзүнүн жанагы сәйкестендирүү номерин әлеуметтик мәртебесин жана эсепшотунун деректерин көрсөтүү керек. Сону жанагы электрондук түрдө сайтка толтурулат. Сайтка толтурулат. Энди анын тартиби бар, атап айт десеңиз мен айтып кетүүгө да дайынмын. Жанагы атап өтөйүк. Энди эң биринчи сайтка кирүү үчүн жана ал жерде өтүнүч берүү эч кандай кыйынчылык туундурмайды. Сайтка баштапкы ретинде проверка в реестре деген батырма бар. Солну баскандан кийин кезде жаңы паракша ачылат. Ол жерде өтүнүч берүүчүнүн өзү жеке сәйкестендирүү коду енгизилип, проверить деген батырманы басады. Сол мезетте адамдардын кай ауданда тиркелгени жана кай санатта экени жазылады. Сайттын осы бетинен оң жагында заполнить деген посчитан деген батырманы басуу кажет жана возмещение за коммунальные услуги в период ЧП парақшасы ашылат. Сол парақшадан суралган баарлык маалыматтарды толтуруп подать заявку деген батырманы басуу кажет. Сонымен өтүнүч сайтка енгизиледи. Тәулікте бір кез түнгі сағат 24-ке дейін сайт операторы облыс бойынша түскен барлық өтініштерді жинақтап әр аудан қалаларға жіберіп отырады. Осындай сайт ашылған ешқандай қиыншылығы жоқ. Жақсы, Бағлан Мырза, енді
сайтқа жаңа барлық ақпаратты толтырды делеге. Енді бұл электронды түрде толтырылғаннан кейін бір белгілі бір уақыт бар ғой жаңағы. Яғни бұның өтініші қанша күнде қаралып, оған нақты жауап келеді. Бұл сайтқа өтінім берілгеннен кейін жергілікті атқарушы орган 5 жұмыс күнде жаңағы өзінің жеке есепшотіне ақша аударуға тиіс. Ол жергілікті атқарушы органның міндеті, оны біз қадағалап отырамыз. 5 жұмыс күннің ішінде, енді сәуір айынікі мамыр айында түседі, мамыр айынікі июнь айында түседі жаңағы. Енді кешегі 28-ші сәуірде сайт бірінші күні ашылды, облыс бойынша 793 өтінім түсті. Әрине, біз түсінеміз, бұл өте аз. Сондықтан біреу біліп атыр, білмей атыр. Сондықтан осыны пайдаланып, тұрғындарды сұрағым келеді, осыған тездетіп, мән беріп, жағы өтінішін беруге берсе деп. Оның бір шектеулі уақыты бар маға? Мысалы, сәуір айы міне аяқталып келеді ғой. Мысалы, мамырдың осындай уақытына дейін өтініш бермесеңіздер, бұл айдың жаңағы 15 мың теңге көмек бере алмаймыз деген. Жоқ, онда ешқандай шарты жоқ. Бұл екі айға арнайы осы жаңағы карантин кезінде бөлінген ақша, қаражат республикалық бюджеттен бөлінді. Енді мәлімет ретінде айтып кеткім келеді, жаңағы біздің 248.395 адамға 30 мыңнан 7,5 миллиард бұл республикалық бюджеттен бөлініп отыр. Ақша келіп жаңағы жергілікті атқарушы органдардың тиісті құзырлы осы мекемелерге түсіп отыр. Бағыламызда енді тағы бір нәрсені анықтай кетсек, бұл енді бізді бірінші кезекте Алматы облысының тұрғындары көріп отыр, содан кейін бүкіл Қазақстан осы тікелей эфир арқылы көріп отыр. Енді облысымыз бойынша барлық елді мекендер жаңағындай санатқа кіретін болса, осы көмекті ала ма? Бұл барлық аудандарға, бұл жаңағы 7 санаттағы тізім ең бірінші әр ауданда бар ғой. Олар аудан-аудан бойынша бөлінген және тұтынушы жаңағы қызмет көрсету мекемелерде әр ауданда қызмет көрсетеді. Сондықтан бүйірде ешқандай шектеу жоқ. Облысымыздың қай ауылында тұрса да, қай түпкірлі ауыл болсын, бұл осы жаңағы қағидасына сәйкес келсе, бұл жеңілдету олардың есепшотына түседі. Түсінікті. Енді бізде енді қала болсын, ауыл болсын әртүрлі ғой. Бірінші кезекте әрине электр қуат үшін төлейді көбінесе. Сосын барып кейбір жерде мысалы газға төлейді, басқа-басқа төлемде солай кете береді. Бірінші кезекте қайсысы өтеледі, немесе жаңа 15 мың теңге қалай бөлінеді? Енді жаңағы министрдің бұйрығында ондай қағидалар айтылмаған, бірақ бұл бұйрыққа қол қойылғанға дейін селекторлық кеңесте бұл өзінің сұрақ-жауапқа біз осы мәселені көтергеміз. Сол кезде пропорциясын жаңағы қай төлемді ол жергілікті атқарушы орган шешеді деп. Сондықтан мен басқарма басшысы ретінде аудан қала әкімдерінің осы тиісті бөлім басшыларымен селекторлық кеңесте бұның бәрін түсіндіріп айтып берген. Біздің ойымызша ең бірінші жаңағы өзінің приоритетін қоюымыз керек қой. Ең бірінші жаңағы жылуға төленсе, күнделікті енді ол біраз тұтынушылардың мына карантинге, коронавируске қатысты сол жылу есебін жүргіземай отыр. Ең бірінші сол жабылса, екінші электр қуатының қарыздары жабылса, сосын кейін су, сосын кейін жаңағы газ деп өзіміз рекомендация ретінде ұсыныс бергеміз. Бірақ оны жергілікті атқарушы органдар шешеді. Менімше бәрілігі түсінген сияқты, қай жерде қарызы көп, соны жабуға тырысуымыз керек әрине. Түсінікті. Бұл біз қадағалап отыратын мәселелер. Тікелей эфирде көрерменіміздің сұрағы бар екен. Көрерменімізді қоссақ байланысқа. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Қандай сұрағыңыз бар? Мен енді мына жаңағы мысалы қазір әлгі нелеркеде болсын алдында бір 42,500 теңгеден төлем берілмейді елдерге. Сонан кейін мен барып едім, осы ондай
Bizge bolamaz desem, pensiya alatın adamdarga jok ol deydi. Siz pensiya alasız, sizge berilmeydi deydi. Men sonda mügedeliktigim bar, birinci toptagı. Sonsun bol, jasımdı bärin qosqanda 70,000 teңге alam, pensiya almaymın dep aytamayım. Bırak o son ende, sonda anan jaga be, hükümettik kömek bizge bolup, buyurmayın mı degenim o sonu. Aysanız boldu o. Түсүнүктү, көп рахмет. Ягъни агабыздын мүгедектиги бар жана зейнеткер. Энди осы 15 000 теңге көлөмүндө. Ол бул кисиге бул жагы 7 санатка кириди мүгедектер жагы. Тек гана бул кисинин эсеп счёту болсо, жагы өз эсеп счётуна 15 000га алууга кукулу бул киси. Өтүнүм берүү керек кой, э? Азыр WhatsApp желиси аркылуу багыламызга сурак келип жатат экен. Сәлеметсіздер ме? Менің бауырым бірінші топтағы мүгедек, бала кезден дейді. Енді оған ешқандай көмек беріліп жатқан жоқ дейді. Талдықорған қаласынан. Яғни отбасында мүгедек кісі бар. Бұл кісілерге де болады ғой жаңағы. Болады, жаңағы санатында айтып кетті ғой, бірінші, екінші, үшінші топтағы мүгедектерге толық бұлар жаңағы тізімде бар. Жағы, тек қана есеп счеті болу керек жағы, коммуналдық мекемелерде. Ол бәрібір жағы, 138-дің біреусінде болса да бұл алуға құқылы. Егер жаңағы баласы мүгедек болса, есеп счет мысалы ата-анасының атында болу керек қой сонда? Әрине солай ғой, енді баланың атында есеп счет болмайды ғой, бірақ бұлар сол тізімде тұр жағы, міндетті түрде. Баласы мүгедек болса, есеп счет ата-анасының атында болса, сонда ата-анасының атына жаңағы 15 000 ақша түсе береді. Түсінікті. Иә. Бізде сұрақ бар ма? Тағы да көрерменіміз хабарласып жатыр екен, қосып көрейік. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Тікелей эфирдесіз. Сұрағыңыз болса қойыңыз. Мен ассалаумағалейкум. Мен сұрайын деп едім. Сәлеметсіз бе? Ассалаумағалейкум. Мен мына сұрақ қояйын деп едім. Мына жасын үйдегі Мына частный үйдегі тұрған адамдарға да беріле ме екен, квартирада жүрген мүгедектерге? Мүгедектерге осыларға көмек беріле ме екен? Түсінікті. Енді жаңа айтып кеттік қой, мүгедектерге міндетті түрде үш топтағы, бірінші, екінші, үшінші топтағы мүгедектерге ол алуға құқылы, ол тиеді. Екіншіден енді частный үйде деп атыр сұрағы. Частный үй сол өзінің атында болса, есеп счеті де өзінің атында ғой. Онда беріледі. Бірақ егер пәтерде тұрса, онда беріледі. Пәтерде тұрса, оны жаңа айтып кеттік. Өкінішке орай оларға қағидасы, бұйрықтағы қағидасы бойынша берілмейді. Бірақ енді бұған дейінгі жаңа 42500 мынау Нұр Отан партиясының жаңағы біз біргеміз қор арқылы беріп жатқан 50 000 теңге бұл кісілерге қарастырылған, енді көрерменімізге ақпарат болсын деп айтып жатырмын. Бағлан мырза, жаңа өзіңіз айттыңыз, мына кейбір тұрғындардың берешегі артып кеткен деп. Карантиннің болып жатқанына біраз уақыт болды. Тұрғындардың осындай берешегі өсіп кетті ме? Қандай жағдай қазір? Әрине, мынау карантин енгізілгені бері біраз орта және шағын бизнестер жабылып, жалақысынан елдер уақытша айырып қалды, өкінішке орай. Енді коммуналдық қызметтер бірақ тоқтатылған жоқ. Тікелей облыс әкімінің тапсырмасымен бүйірде барлық коммуналдық қызметтерге тапсырма берілген. Ешқандай жаңағы төлеймаса қиыншылық туындаған жағдайда ешқандай жаңағы сотқа беру және өшіру мәселелері тоқтатылсын деген тапсырма бар. Біз оны қатаң бақылап отырдық және мына халыққа өзі тариф үшке бөлінеді ғой, бюджетке, бюджет мекемелеріне, халыққа и және өнеркәсіп жаңағы нелерге. Соларға осы 5 айдың ішінде жаңағы май айына дейін өзі тарифтер төмендетілді. Бізде облысымызда
тапсырма берилгенден кийин 14 мына коммуналдык кызметин берүүчү мекемелер өз эрки менен 10%га дейин тарифти халыкка түшүрдү. Натыйжесинде айына облыс боюнча 64 миллион теңге жагы булар алмайды экен, бирок халыкка сол үнөм болуп келип отур жагы. Тарифтин түшкөн аркасында. Жалпы тарифтерди айта кетсек, орташа тарифтер жагы жылуу жүйөсүнө 10%га түшүрүлдү. Суу 8%га, кар жүйөсүнө 8%га, жагы электрокуатын тутунуучуларга 3%га, энди газга 1%га осы тарифтер төмөндөтүлдү халыкка. Жагы азыркы жагдайды эскере отуруп, бул да кичине көмөк болуп жатыр. Ошо жагы карантинге байланышты элимизде коронавирус байланышты жагдайлар. Биздин багламырза жаңагы уксас сурактар келип жатыр. Энди биздин жаңа отбасында мүгедек бар экен. Эсеп шот акебиздин атында дейт. Энди аны жаңа айтып кеттик. Олар оларга тиеди. Өтүнүм бере алады, 15000 ала алады. Жаңа эсеп шот кимдин атында соган түшөдү. Ону энди айтып өтүү керек, тек гана оларга эмес, жаңагы мүгедек балаларды, көп балаларды, отбасыларды тәрбиелейтін отбасы және орындау кезінде қаза тапқан адамдардың отбасы туралы өтінім берген жағдайда коммуналдық қызметтер жеткізушілермен шарт осы отбасы мүшелерінің бірінің атына болуы тиіс. Сонда төленеді. Түсінікті. Тікелей эфирдеміз, тағы да сұрағымыз бар екен. Көрерменімізді байланысты болсақ. Алло. Саламатсыз ба? Орынды қабыл болсын. Рахмет. Мен шкафтағы мүгедекпін. Үйім оформ кетілмеген, бірақ та пропискіге бармыз семьямызбен. Мен ала аламын ба 15000 нені? Есеп шот сіздің атыңызда ма? Күнделікті ай сайын жаңа коммуналдық төлем қағазы кімнің атына келеді? Менің атыма келеді. Дербес шотыңыз бар ғой яғни? Дербес шотым бар, пропискідемін. Бірақ та үйім оформ кетілмеген. Алынады, ол қаралмайды, үй оформ етілмеді ма, етілді ма, ондай несіне қарамайды. Есеп шот үй соғысының атында болса, және есеп шот соғысына, енді осығанға дейін үйі оформ етілмесе де, коммуналдық төлемдер төліп атыр ғой ол кісі. Значит, есеп шоты бар, бұл кісі жаңағы жет санатта бар, значит, төленеді бұл кісіге. Қазір енді мынау 700 адамдай өтінім берді дедіңіз ғой, 700-ден аса адам. 793 адам, бір күннің ішінде. Сайт бірінші күні жұмыс жасағанда 793 адам беріпті. Енді жаңа мен айтып кеттім, бұл өте төмен көрсеткіш, бұл өте аз біздің облысымызға. Сондықтан енді осы сіздердің тікелей эфирлеріңізге ел түсініп, осыны тездетіп, өздеріне тиесілі арыздарын берем деп сенеміз біз. Күтеміз. Бағлан мырза, енді бізге берілген уақыт аяқталып келеді, бірақ мына бірнеше сұрақты айта кетсек, көрермендеріміз әлі де түсінбей жатқан сияқты. Мен көп балалы анамын дейді, бірақ жаңа пәтерде тұрамын дейді. Бұл кісілерге енді бірақ енді жаңа айтып кеттік, ереже бойынша, бұл енді Қазақстандағы ереже, бүкіл Қазақстанда егер жалдамалы пәтерде тұрса, шот ол кісінің атында болуы мүмкін емес, есеп шоты. Сондықтан бұл кісілерге тимейді. Мен студентпін, жасым 18-де 42500 алам ба дейді. Құрметті көрермен, 42500-ге қатысты сұрақтарыңыз болса, алдағы тікелей эфирде біз арнайы мамандарды шақырамыз. Енді барлық сұрақтары қарап тұрсам бір-біріне ұқсайды екен. Бағаламыз. Сондықтан қазір хабарымыздың соңында жаңағы 15 000 теңге көмек ала алатын тұрғындардың тізімін тағы да бір қайталап айтып кетсеңіз жаңағы санат бойынша. Бұл тізімге жаңағы бірінші, екінші және үшінші топтағы мүгедектер, Ұлы Отан соғысының мүгедектерімен қатысушылары және Ұлы Отан соғысының мүгедектерімен қатысушыларына теңестірілген тұлғалар, мүгедек балаларды тәрбиешілеулі отбасылар, көпбалалы отбасылар, ең төмен және аз зейнетақы алатын зейнеткерлер, мемлекеттік немесе қоғамдық міндеттерін, әскери қызметін орындау кезінде, ғарыш кеңістігінде ұшуды дайындау немесе жүзеге асыру кезінде, адам өмірін құтқару кезінде, құқық тәртібін қорғау кезінде қаза тапқан адамдардың отбасылары және атаулы әлеуметтік көмек алатын азаматтар, оның ішінде жалғыз басты зейнеткерлер
жатады осы санатқа. Түсінікті. Бағлан мырза, бір сұрақты оқи кетейін. Сәлеметсіздер ме дейді. Мен Еңбекші Қазақ ауданы Қазақстан ауылында тұрамын. Мүгедек баламыз бар дейді. Күйеуімнің атына есеп шот жасатсақ бола ма дейді. Есеп шоты жоқ адамдар, яғни қазір жасатса үлгере ме деген. Үлгереді, неге десеңіз, ол осы күнге дейін есеп шоты бар ғой. Яғни бұғысы ауыстырғысы кеп тұр ғой есеп шотын. Енді ол заңда бар нәрселер. Енді сондықтан сол коммуналдық қызмет алатын мекемеге барып, арызын жазып, тиісті ауыстырулар жасауға болады. Тағы бір көрерменімізден сұрақ келіпті. Жалғыз басты зейнеткер дейді, бірақ тіркеуде ол үйде тағы да екі адам тұр дейді. Бұл кісі ала ала ма дейді? Енді мүгедектің атынан жаңа айтып еттік қой, есеп шот болу керек жаңағы. Тіркеуде қанша адам тұрса да оған байланысты емес бұл жаңағы. Яғни жаңағы жеті санатқа кіру керек және есеп шоты соғысының атында. Екі ақ қана қағидасы бар, осыны сақталса, әрине құқылы. Менің күміс алқам бар дейді, үш балам кәмелетке толған, екі балам оқушы дейді, көмек болама дейді. Үш баласы. Көп балалы аналардың несіне кіреді ғой, значит, ол кісі. Енді жергілікті атқарушы органға жаңағы телефон шалып, немесе арыз беріп, бұл кісі арызын қарастырады. Немесе жаңағы аталған жетісу көмек 109.kz деген сайт арқылы қадірлі көрермен өтінім бере аласыздар. Бере алады. Бағлан мырза, бүгін студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап бергеніңізге көп-көп рахмет. Қадірлі көрермен, 15.000 теңге көлеміндегі көмек коммуналдық шығындарды жабуға жұмсалады, дербес шотқа аударылатындығы айтылды. Сондықтан жаңа аталған санатқа жататын болсаңыздар, жергілікті атқарушы органдарға өтінім беріңіздер, немесе электронды түрде жетісу көмек 109.kz сайты арқылы өтінім бере аласыздар. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет. Амандықта жүздескенше.